Орталық сайлау комиссиясы Республика партиясының 23 үміткерін тіркеуден өткізді. Республика партиясы партиялық тізім бойынша мәжіліс сайлауына 25 кандидатын ұсынған болатын. Алайда екі кандидат Дархан Иманашев және Олжас Султанов орталық сайлау комиссиясына оларды партиялық тізімнен өз еркімен шығару туралы өтініш берген. Айта кетейік, осы партияның тең төрағасы бір мандаттық жүйемен сайлауға түсіп жатқан Сырымбек Тауда тіркеуден өтпей қалды. Жаңадан құрылған саяси аренада өздерін қылшылдаған жастар партиясы ретінде таныстырып жүрген Республика партиясы да орталық сайлау комиссиясының тіркеуінен өтті. Бірақ әубаста ұсынылған 25 үміткері түгел тіркелмеді. Партиялық тізімнен екі кандидаты өз еркімен шығып қалды. Партия басшысының айтуынша, екі үміткер Дархан Иманашев пен Олжас Султанов орталық сайлау комиссиясына өздерін партиялық тізімнен өз еркімен шығару туралы өтініш берген. Олардың жұбайлары Астанаға көшуге дайын емес екен. Сайлау өтпей жатып, бұл азаматтар депутаттықтан орын бұйратынына сенімді болғаны ма? Біріншіден, екі адам бас тартты. Олардың енді жеке ішкі мәселелері, ол ешқандай саяси мәселе емес. Сондықтан да олардың енді ішкі жағдайлары, шо жанұяға байланысты, көшуге байланысты, сондықтан да олар дайын болмағандықтан өздерінің басын тартты. Сондай-ақ Республика партиясының тең төрағасы Сырымбек Тау сайлауға қатысу мүмкіндігінен айырылды. Ол бұл сайлауға бір мандатты жүйемен түспекші болған еді. Орталық сайлау комиссиясының тексеруінен кейін заң талабына қатысты Сырымбек Таудың Қазақстанда 10 жыл тұрақты тұрмағаны анықталды. Өте қатты өкіндік, себебі Сырымбек Тау біздің мемлекетімізде 10 жыл емес, 19 жылдай тұрды. Бірақтан да біздің заңымыз бойынша, осы куәлік құжаттар бойынша оның тіркелгені осы 2013 жылдың 8 айынан. Сондықтан да қазір бізге жетіспейтіні жеті-ақ ай дейді. Осылайша партиялық тізіммен республикадан 23 адам енді, оның 8 әйелдер, жастар, мүгедектігі бар адамдар. Дәл сайлаудың алдында пайда болған Республика партиясының ақорданың жобасы деген пікірлерде айтылып жазылып жатты. Бірақ өздерін тұлға санайтын республикалықтар бұл пікірмен келіспейді. Жоқ, біз ешкімнің жобасы емеспіз. Ақорданың жобасы болу үшін біз сияқты еркін жүрген кәсіпкерлерді өзінің қаражат жағынан еркін, өзінің ой пікір жағынан еркін сөйлейтін және еркін осы өзінің ойын айтып жүрген жігіттерді жинап және әйелкісті ханымдарды жинап, ол менің ойымша өте қауіпті жоба болатын еді деп ойлаймын. Себебі әрқайсымызды қараңыз, әрқайсымызды Руслан Бердені, Сырымбек Тау, Динара Шүкежайымыз, әрқайсымыз жүрген тұлғамыз. Республика партиясы парламенттік сайлау болады дегенде жасақталып, әділет министрлігінің тіркеуінен тез өткен есімізде. Ал қаншама жылдар бойы саяси партия ретінде тіркеуден өте алмай жүргендердің барын ескерсек, жастар партиясы пысық болып шықты. Осымен алдағы сайлауға қатысуға ниет білдірген 7 саяси партияның кандидаттар тізімі түгел тіркеуден өтті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.